Өскемендегі 22-ші шағын ауданда мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасымен салынған үйлер мүлде сапасыз болып шықты. Шатырынан су ағып, қабырғасы көгеріп, іргетасы әлден үгітіліп жатыр. Соған қарамастан тұрғындар ай сайын 50-60 мың теңге ипотекалық несие төлеп отыр. Басқа коммуналдық төлемдерден тыс электр энергиясына да ай сайын 30-40 мың төлейді. Үйлерді салуға тапсырыс берген Өскемен қалалық құрылыс бөлімі жұмысты сапасыз атқарған мердігер мекемемен соттасқалы бірнеше жыл өтсе де әлі бір шешім шыққан жоқ. Ал тұрғындар биыл қыста қайда тұратындарын уайымдап отыр. Бұл үйлер 2008-2010 жылдар салынып, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы ипотекалық несиемен халыққа үлестірілген. Алайда баспаналардың сапасы бағасына сай болмай шықты. Бөлмелердің есігі кішкентай, қабырғаларға жабыстыратын кафельдерде жұлынып жатыр. Сыртының сапасы да оңып тұрған жоқ. Стропиланы қойғанда астынан әгі дөппін қаққан, үстінде ақ әгі недер пенопласт ұстаған болды. Оның үстінің ортасын бассаң, ішіне түсіп кетеді. Ана жерде бір көршімнің күйеу баласы үйдің ішіне түсіп кеткен. Көз бақырайып отыр дейді, ішіне түсіп кетеді. Мемлекеттік комиссия қалай қабылдап алған білмеймін қазір мен. Көзім байлап алды ма, тұрып жоғалды, бір жерде бір үйде отырып жаза салдым. Тұрғындардың айтуынша бастапқыда бұл үйлер жоба бойынша сумен жылытылу керек болатын. Құрылыс кезінде теплофонмен жылытуға ауыстырылған. Енді тұрғындар ай сайын тек электр энергиясына 40-50 мың теңге төлеуге мәжбүр. Бір жылға 150 мың шық кетеді, соны бірінші жылы бөліп төлегенге келісетін тұғын. Міне 85 мың жартысын төлегенбіз электр энергияға, иә. Екі ай қосылса өшіріп тастайды. Негізінде мына үйді сапалы болып, дұрыс салынып, мынандай өстіп бізді жылатпаса, біз онда төлегеннен қашпасек сол ақшаны. Баспаналарды салуға Еңбек Өскемен деген компания бас мердігерлік атқарады, бірақ ол Бытстрой атты құрылыс мекемесіне тапсырады. Қазір Бытстрой атымен жоқ, ал бас мердігер өкілінің айтуынша үйлерді салғызуға тапсырыс берген қалалық құрылыс бөлімі қосалқы мердігердің жұмысының сапасын қадағаламаған. Әрбір жұмыстардың түрлерін, әмбе оның дұрыс істелінгенін, оның бәрін қадағалайтын технадзор бар. Заказчиктің Адил Строительство, содардың технадзордары бар. Қалалық құрылыс бөлімінің мамандары мемлекеттік комиссия қабылдап алған кезде ешқандай қателік болған жоқ деп отыр. Тек тұрғындар қоныстанған соң сапасыз екенін анықталып, бас мердігерді құрылыс бөлімі сотқа берген. Подрядчик не реагировал. Бастапқыда мердігер мекеме ескертуді елеген жоқ. Тек сот шешімі шыққан соң 29 үйді қайта жөндеуге келісті. Қазір 13 үйді қолға алды. Жөндеу біткен соң сол үйлердің иелерінің келісімімен комиссия қайта қабылдайтын болады. Жаңа шағын ауданда 38 үйді салу үшін мемлекеттен 239 миллион теңге бөлінген. Банк бір үйдің құнын 7 миллион теңгеге бағалаған, бірақ қалық үйдің бағасы емес сапасыздығына қынжылып отыр. Соған қарамастан өздері де біртіндеп жөндеу жұмыстарын жасап жатыр. Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстаннан.